Саламатсыздар ма, құрметті оқырмандар. Математика пәнінен олимпиадаға дайындық циклымен берілетін есептер топтамасының кезекті есебін талдаймыз. Сонымен олимпиадаға дайындық нөмірі 4-ші есеп. Сіздермен бірге математика пәнінің оқытушысы Әлсейітов Амангелді Құмарұлы. Жүйе берілген, егер x пен y осы жүйенің шешімі болса, онда x куб плюс y куб өрнегінің мәнін табу керек. Есептің берілгені, екі айнымалысы бар теңдеулер жүйесі берілген. Бірінші теңдеу x плюс y-тен 5-ке, екінші теңдеу x плюс y плюс x квадрат y плюс x y квадрат тең 24-ке. Егер x пен y осы жүйенің шешімі болса, онда x куб плюс y куб өрнегінің мәнін табу керек. Бірден айтып кетейік, берілген теңдеулер жүйесін шешіп, x пен y-тің мәндерін тауып, табылған мәндерді мына өрнекке қойып, x куб плюс y куб өрнегінің мәнін, яғни есептің жауабын табуға болады. Біз өрнектерді түрлендіру тәсілдерін, қысқаша көбейту формулаларын қолдана отырып, x пен y-тің мәндерін таппай-ақ, яғни жүйені шешпей-ақ, талап етіп отырған өрнектің мәнін тауып көреміз. Сонымен шешуі. Берілген теңдеулер жүйесінің екінші теңдеуін жазып қойдым. Алғашқы екі қосылғышты әрі қарай өзгеріссіз қалдырып, соңғы екі қосылғышта ортақ көбейткіш x, y-ді жақшаның сыртына шығарып жіберемін. Нәтижесінде берілген теңдеумен мәндес мынандай теңдеу аламын. X плюс y плюс x, y көбейтілген жақшаның ішінде x плюс y тең 24-ке. Енді берілген жүйенің бірінші теңдеуінен x плюс y-тің мәні 5-ке тең екенін көріп тұрмыз. Соңғы алынған теңдеуде мына жердегі бірінші x плюс y және екінші x плюс y-тердің орындарына мәні 5-ті қоямыз. Сонда жоғарыдағы теңдеулермен мәндес 5 плюс x y көбейтілген 5 тең 24-тен теңдеу аламыз. Бұдан енді 5-ті оң жаққа шығарып мынандай теңдеу аламыз. 5 x y тең 19-ға. Барлық түрлендірулеріміз мәндес, яғни пара-пар түрлендірулер болғандықтан тізбектегі барлық теңдеулер мәндес теңдеулер болып табылады. Соңғы теңдеуден x пен y-тің көбейтіндісін табамыз. Сонымен x y тең болады 19 бөлінген 5. Белгісіз көбейткішті табу ережесін қолданамыз. 19-ды 5-ке бөлгенде 3.8 шығады. Сонымен x пен y-тің көбейтіндісі 3.8. Енді қараңыздар, x пен y-тің қосындысы 5-ке тең, ал x пен y-тің көбейтіндісі 3.8-ге тең. Осы екі теңдеуді бір жүйеге алып, x пен y-тің мәндерін тауып, шыққан мәндерін x пен y-тің орнына қойып, x куб плюс y куб өрнегінің мәнін есептеуге болар еді. Біз сәл жеңілдеу жолымен кетеміз. Біз қазір x куб плюс y кубты қысқаша көбейту формуласы арқылы көбейткіштерге жіктеп, яғни екі өрнектің кубтарының қосындысының формуласын пайдаланып, біз бұл өрнекті x пен y-тің қосындылары мен көбейтінділері арқылы өрнектейміз. Сонда x пен y-ті таппай-ақ, қосындының орнына 5, ал көбейтінінің орнына 3.8-ді қойып, іздеп отырған шамамызды таба аламыз. Сонымен x куб y куб өрнегі қысқаша көбейту формуласы бойынша x плюс y пенен x квадрат минус x y плюс y квадрат өрнектерінің көбейтіндісіне тең. Дәлірек айтқанда, екі өрнектің кубтарының қосындысы олардың қосындысы мен айырманың толымсыз квадратының көбейтіндісіне тең. Біз мына түрде жазып аламыз. Оны әрі қарай қазір түрлендіретін боламыз. X плюс y-тің орнына 5-ті қойдық. Ал x квадрат плюс y квадратты x плюс y-тің квадраты минус 2 көбейтілген x көбейтілген y түрінде жазып аламыз. Шынында да қараңыздар, қосындыны квадраттағанда x квадрат қосылған y квадрат қосу 2xy шығады. Сол жағында 2xy жоқ, сонда біз оң жағында 2xy-ті азайтамыз. Сонда біз мына өрнектегі x квадрат плюс y квадраттың орнына
мына оң жағында өрнекті қоямыз, және бізде минус x y бар, сондықтан ол мына минус 2 x y пенен минус 3 x y-ді береді. Әрі қарай енді x y-дің орнына ана 5-ті, x y-дің көбейтіндісінің орнына 3.8-ді қойып, әрі қарай өрнектің мәнін есептейміз. Сонымен біз мынандай өрнек аламыз, оны әрі қарай есептейміз. 5-тің квадраты 25, 3-ті 3.8-ді көбейткенде 11.14 шығады. Біз мынандай сандық өрнек аламыз. Әрі қарай есептейміз, 25-тен 11.14 азайтқанда 13.16 шығады. Сонымен 5 көбейтілген 13.16-ны алдық. Енді осы екі санды көбейте қоямыз. 13.16-ны 5-ке көбейткенде 68 шығады. Сонымен есептің жауабы 68. Есеп толығымен шешілді. Сонымен құрметті оқырмандар, біз бүгінгі сабағымызда математика пәнінен олимпиадаға дайындық айдармен берілетін есептер топтамасының нөмірі 4-ші есебін толығымен талдадық. Бұл теңдеулер жүйесіне қатысты есеп екен. Теңдеулер жүйесі берілген. Егер осы теңдеулер жүйесінің шешімі x пен y мәндері болатын болса, олардың кубтарының қосындысын табу керек. Әрине, жоғарыда айтылғандай, теңдеулер жүйесін шешіп, x пен y-дің мәндерін тауып, өрнекке қойып, есептің жауабын алуға болар еді. Біз жоғарыда айтылғандай, кішкене жеңілдеу жолымен шығарып отырмыз. Яғни, түрлендірулерменен қысқаша көбейту формулаларын қолдана отырып, біз x пен y-дің мәндерін таппай-ақ, олардың қосындысы мен көбейтіндісінің мәндері арқылы іздеп отырған өрнегіміздің мәнін таптық. Сіздерге барлығы түсінікті болды ғой деп ойлаймын. Егер түсінікті болса, лайк қойыңыздар, репост жасауды ұмытпаңыздар. Мен бұдан әрі де математика мен математикалық сауаттылықтан материалдарды дайындап, каналға жүктеп отыратын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп көп рахмет. Келесі кездескенше.